Архадағы әлеумет армысыздар, эфирде Постскриптум бағдарламасы, студияда Бақытгүл Төлеуханқызы. Биылғы жылы Қарағанды облысында өндіріс өнеркәсіп бағытында 10 жоба жүзеге асырылады. Өндірісті өлкеміздің индустриялық инновациялық даму жоспарымен бүгінгі маңызды іс-шаралар турасында сөз етсек, студиямыздың қонағы облыстық өнеркәсіп және индустриялық инновациялық даму басқармасы басшысының орынбасары Қапаев Сержан Елеубекұлы. Сержан Елеубекұлы, студиямызға қош келіпсіз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз, рахмет. Сержан Елеубекұлы, міне биылғы жылы өндірістік өнеркәсіп бағытында қандай жобаларды нақты қолға алып жатсыздар? Биыл облыс өнеркәсібі көлемін 3-8 миллиард теңгеге жеткізу бізде жоспарымызда бар. Ол биылғы жылмен салыстырғанда 5-6%-ға ұлғаяды. Бұл жүйе құраушы кәсіпорындардың тұрақты жұмысы және жаңа өндірістерді іске қосу қамтамасыз етуді міндетке алып отырмыз. 4 ай қорытындысы бойынша бізде 6-7%-ға өсіп, өнеркәсіп көлемі 1 триллион 150 миллиард теңгені құрап отыр. Негізгі өнеркәсіпте 75%-ын өндіріс өнеркәсібі құрайды. Сомасы 5-4%-ға өсіп, 870 миллиард теңгені құрап отыр. Өсім негізінен металлургияда, жеңіл өнеркәсіпте, резеңке және пластмасса өнімдерінің өндірісінде, фармацевтикада және машина жасау, құрылыс жасау индустриясында қамтамасыз етілді. Өздеріңіз қазіргі уақытта бізде Кармет компаниясында да кешенді 16 жұмыстар жүргізіліп жатыр. Көптеген жаңағы алға өздерін қойылған көрсеткіштерді 10-ге жеткізу бойынша көптеген шаралар қабылдануда. Ағымдағы жылы компанияда болат өндірісін 16%-ға, прокатты 10%-ға және шойынның 17%-ға өсуін қамтамасыз ету жоспарланып отыр. Яғни өндірістік өнеркәсіп бағытында сондай тұралап қалған дүние жоқ қой? Барлық өнімділікте? Барлық өнімділік. 4 айда өсім бар? 4 айда өсім бар, иә. Қазір одан басқа Қазақ мыс смелтинг Балқаш мыс балқыту зауытында да 2 мыс балқыту пешінің күрделі жөндеу өткізілген. Кейін мыс өндірісін 9%-ға ұлғайту жоспарланған. Сондай-ақ металлургия саласында БАП майнинг, Новоцинк және Алтын Алмас сияқты басқа да кәсіпорындарда да 10 динамика күтілуде. Қазтехна автобустардың тұрақты өндірісі жалғасады. Қазтехнада ағымдағы жылы арналған жоспар 2000-нан астам автобус шығару. Машина жасау кешенінде Саран Трак жүк автомобильдерін жаңа өндірісі іске қосымша өсімді қамтамасыз етеді. Өткен жылы іске қосылған Silk Road компаниясы биылғы жылы ол кәсіпорында 300 мыңнан астам тұрмыстық техника құрластырылады деп жоспарлап отырмыз. Екінші жарты жылдықта Каматайрс компаниясы автомобиль шиналарын сериялық өндіру бастайды. Яғни кейіннен жасақталған, кейіннен ашылған мысалы өнеркәсіп кәсіпорындар бүгінде толық қуаттылықта жұмыс істей бастады деп айта аламыз ба? Жоспар бар, сондай сол толық қуаттылыққа шығуды жоспарлап отырмыз. Тағы да айтып кететін, біздің тағы да бір басты міндеттеріміздің бірі бұл экономикалық өсудің қамтамасыз ету және инвестиция тарту негізделген экономиканы әртараптандыру. Кез келген инвесторлар жаңа жобаны іске асыру кезінде инвестициялық салып қана қоймайды, олар жаңа технологиялар келеді, там жұмыс орындарын құрады, салық түсімдерін ұлғайтады. Біздің тарапымыздан барлық деңгейлерде қолдау көрсетіліп жатыр қазіргі уақытта. Бастапқы циклдан бастап толық іске қосылғанға дейін іске қосу бойынша біз барлық көмегін көрсетеміз. Бұл инвесторларды қолдау ғой? Иә, инвесторларды қолдау. Жалпы облыста инвесторлармен нақты жұмыстар құралған, инвесторларға ыңғайлы болу үшін
біз өз мамандарымызды оны толық сүйемелдеуге мақсатты әрбір инвестициялық жобаға дербес бектеміз. Сарыарқа әлеуметтік корпорациясы базасында инвесторларға қызмет көрсету бойынша орталығы жұмыс істеп тұр қазіргі уақытта. Мұнда бір терезе қағидаты аясында инвесторларға сүйемелдеп инвестициялық жобалары бойынша іске асыру мониторингін жасаймыз. Және инвестициялық жобаларды іске асыру барысында туындаған мәселелер бойынша көмек көрсетеміз. Сержан Елубекұлы, енді қай елдің инвесторлар осы біздің Қарағанды жерінде, Сарыарқа төсінде қандай да бір кәсіпорын ашсам деген ниеттерін білдіріп жатады? Қазіргі уақытта әр елдерден келіп жатыр инвесторлар бізге. Ол жағынан қазір белгілі жұмыстар жүргізіп жатыр олармен, жобаларын қарастырып, біздің инвестициялық потенциалдарымызды қарап жатыр. Жер, технология. Инвесторларды тарту үшін екі өнеркәсіптік аймағымыз бар. Ол Сарыарқа арнайы экономикалық аймағы мен және Саран индустриалдық аймағы жұмыс істейді бізде. Бұл бизнес жүргізуге дайын инфрақұрылымы және салық жеңілдіктері бар ірі өнеркәсіптік кешен. Бүгінгі таңда Сарыарқада қанша кәсіпорын іскерлік етіп жүр? Қазіргі уақытта ол Сарыарқа аймағында 21 кәсіпорын тіркелген. Оның ішінде 11 жоба іске асырылып, 10 жоба бойынша қазір жұмыстар жүргізіліп жатыр. 2011 жылы қосылғаннан бастап мұнда 173 миллиард теңгедей инвестиция тартылған, 1000-нан артық жұмыс орны құрылған. Және де бұнда 191 миллиард теңге көлемінде өнеркәсіптік өнім өндірілген. Олардың салық аударымдары 18 миллиардтан аса сумманы құрайды. Саран индустриалдық аймағында бізде аймағы мен ырты алаңында қазіргі уақытта 3 жоба іске асырылған, 4 жоба бізде қазір іске асыру барысында жұмыс жасалып жатыр. Құрылыс сатысы жүргізіп жатыр. Хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Бүгінгі бағдарламамызда Қарағанды облысының өндірістік, өнеркәсіптік әлеуеті биылғы жыл үлесіндегі қолға алынар жобалар туралы әңгіме өрбітудеміз. Студиямыздың қонағы облыстық өнеркәсіп және индустриялық инновациялық даму басқармасы басшысының орынбасары Қапаев Сержан Елеубекұлы. Сержан Елеубекұлы, енді былтырғы жылы да бір 10 шақты жобаны жүзеге асырдыңыздар. Бағана айтып өттіңіз, бұл жаңа жұмыс орындары, жаңа кәсіпорындар, енді экономикалық әлеуетімен қоса, мысалы, әлеуметтік тұрғыдан да халыққа тиімділігін береді ғой, жаңа жұмыс орындары ашылады. Былтырғы жыл үлесінде, мәселен, жаңа кәсіпорындар іскерлігі барысында қанша жұмыс орны ашылды деп айтамыз? Былтырғы жылы 11 жоба іске асырылып, онда 2000-нан аса жұмыс орны құрылуда. Биылғы жылы бізде 10 жоба іске асырылуда қазіргі уақытта. 250 миллиард теңге инвестиция тартылуы жоспарлап отырмыз. Жаңағы жобаларда 3000-нан аса жұмыс орны құрылуы жоспарлануда. Бұл жобалар енді облысымыздың қай қала, қай өңірлерінде? Ол біріншіден шет ауданында ол Қызыларай Копер, катодтық мыс, Сарыарқа арнайы экономикалық зонасында Power Silicon, Қарағанды Power Silicon компаниясы, бұл кремний қорытпалары, сосын Қарағанды қаласында United Energy компаниясы, бұл жел энергетикалық мұнаралары, және ферум бетон продакс, темір бетон бұйымдары. Саран индустриалдық аймағында және ырты алаңында Саран Тракс жүк автомобильдері және Темпы Қазақстан тікелей тігісті болат трубалар, құбырлар, сосын Қазақстандық ыстық мырыштау зауытында бізде мырышталған металл бұйымдарын және тағы басқа өндірістер іске қосылуы жоспарлануда. Енді бұл өндірістер арасында бұрын соңды бізде болмаған жаңа кәсіптерде
Жүзеге асайын деп отыр, иә. Сержан Елеубекұлы, енді мен жобаларды таныстырып өттіңіз. Бұл жобалар жаңа жұмыс орны ғана емес, салықтық жаңағыдай пайда келеді, экономикамызды дамытуға үлесін қосады, сонымен қоса біздің отандық өнім өзімізде шығарылады. Бұйыртса, енді бір қатар бұрын-соңды болмаған өндірістер бізде жанданғалы отыр, иә. Бұл турасында нақтылап өтсеңіз. Бұл жобалардың арқасында біз шетелден импортталатын көптеген тауарларды импорттық өзімізде шығаратын боламыз. Және де ол жобалардың өзімізде компанияларда там ЖКХ саласында газ құбырларын салу кездерінде коммуналдық бағытта көп қолданылатын болады. Мәселен, қай жоба бойынша? Енді сондай бір. Біздегі отандық өніміміз ол Темпо Қазақстан компаниясы. Ол қазіргі уақытта ол ондай турбаларды өзімізде бізде әлі шығарылмайды. Ондай турбалар сол іске асырылып біздегі көптеген импортталатын тауарларды қамтамасыз етеміз. Өзімізде шығаратын боламыз. Осы уақытқа шейін біз ол материалды мысалы сырттан жеткізіп отырдық, иә? Иә. Сырттан жеткізіп қазір өзіміз шығарамыз. Осы бағыттағы осы инвестицияларды жүзеге асыра отырып біз биылғы жылға өзіміз жоспарлап отырған 910 миллиард теңгедей инвестиция тартып жоспарлағанбыз. Соны биылғы уақытта өз міндетімізді орындау бағытында жұмыс жасаймыз. Енді осы ретте осындай міне бізде жоқ қандай да бір тың жобаларды жүзеге асыру барысында егер ол сол кәсіпті ашушы өзіміздің отандық кәсіпкер болса, оған қандай да бір қолдаулар көрсетіледі ма? Мемлекет тарапынан кәсіпкерлікті қолдау бағытында. Бізде көптеген мемлекеттік бағдарламалар бар. Және де ол біздің сіз аймағы мен Саран аймағында да көптеген мемлекеттік қолдаулар болады. Салық жағынан, жер жағынан сондай қолданылып біздің инвесторларға келген кезде өзіміз гид жасағанбыз инвесторларға. Сол гидтің ішінде біз өзіміздегі қандай университеттер бар, қандай бізде мемлекеттік бағдарламалар бар, жер алу бойынша қалай механизмдер бар, заң аясындағы барлық түсіндірме жұмыстарды біз жүргіземіз. Осы ретте бізде мысалы мәселен Сарандағы өндіріс ошағын іске қосу барысында мамандарды да қоса оқытты. Сондай жұмыстар атқарылып жатыр ма? Енді бізде бұрын соңды болмаған тың өндірістер, тың кәсіпорындар мысалы жұмысын бастағалы отыр екен. Қазірде әлі бұл жоба негізінде болса да, енді онда қызмет істейтін мамандарымыз да керек қой. Мамандарды оқыту бағытындағы жұмыстар қалай? Индустриялық аймақ Саран, ол Саран қаласына мультипликативтік әсерін етті. Қалада аймақта құралған кезден өнеркәсіп өндірісі 6 есеге артты. 200 миллиард теңгеден аса инвестиция тартылды. Және 4000-нан аса жұмыс орындары құрылды. Біз биылғы жылы сондай жұмысты басқа моноқалаларда осы тәжірибені пайдалана отырып, басқа моноқалаларда іске асыру жоспарлап отырмыз. Биылғы жылғы іске асырылатын жобалар бойынша ол кадрлық тағайындау бойынша барлығына керекті, қажетті кадрлардың тізімін жобаларды іске асырып отырған инвесторлардан алдық қазіргі уақытта. Сіздерге мәселен қандай маман қажет деп. Ол тізімі бар. Біз ол бойынша қазіргі уақытта білім басқармасымен бірлесе отырып дайындау бойынша жұмыстар атқарып жатырмыз. Осы бағытта жұмыс жалғасуда. Сержан Елеубекұлы, енді бізде алпауыт кәсіпорындар шоғырланған, мысалы міне өзіміздің Теміртау болсын, Қарағанды қаласы болсын, Балқаш, Жезқазған қалаларында ірілі өнеркәсіп өндіріс ошақтары бар. Кейінгі жылдары осы облысымыздың қай аймақ, қай елді мекен, тіпті ауыл аймақтарына осындай өндірістік бағытында өзінің әлеуетін көрсетіп, жаңа кәсіпорындар ашып, осы сапқа қосылып жатыр. Қазіргі уақытта көптеген жұмыстар Абай ауданында, Абай қаласының өзінде жүргізіп жатыр. Жер мәселесі, инфрақұрылым,
барлығы бойынша оларда әлеуеті бар. Және де Теміртау қаласында жобалар іске асырылуда көптеген. Одан басқа Балқаш қаласы да жобалар іске асырылуда. Облысымыздағы барлық аудан қалалардың барлығында жобалар жоспарланып жатыр. Олардың жер, инфрақұрылым мәселелері бойынша енді қазіргі уақытта жұмыстар жүргізілуде. Индустриалды инновациялық даму бағдарламасы деген қолданыста болды. Қазіргі таңда нақты бір сондай бір мақсатты бағдарлама бар ма? Кәсіпкерлікті қолдау бағытында. Қазіргі уақытта сол индустриалдық қолдану бағдарламасы әлі күнге жұмыс жасайды. Ол бағдарлама шеңберінде бізде 50-ден аса жоба жоспарланып отыр, іске асыру. Біз 30-шы жылға дейін сол жобаларды іске асырамыз деп жоспарлаудамыз. Яғни кәсіпкерлікті қолдау бағытындағы нақты мемлекеттік бағдарлама бар, иә? Мемлекеттік бағдарламалар бізде бар. Сержан Елубекұлы бүгін хабарымызға қатысып, мынау индустриялық инновациялық даму бағытындағы жұмыс жоспарын айтып бергеніңізге, жаңа жобаларды таныстырып өткеніңізге алғысымды айтамыз. Сізге сәттілік. Естеріңізге сала кетейін, бүгін біздің студиямызда қонақта болған Қарағанды облыстық өнеркәсіп және индустриялық инновациялық даму басқармасы басшысының орынбасары Қапаев Сержан Елубекұлы. Келесі эфирде жүздескенше күн жақсы болсын.